Барлықтарыңа салам достар, сендермен бірге мен Мико және де Плейграша проекті. Тақырыптан көріп тұрғандарыңыздай бүгінгі видеода стандартный кес ашамын және де Блэк сатып алатын боламын. Бүгінгі видео өте қызықты болды, сол себептен менің осы видеома лайк бас және де коммент жазуды ұмытпа. Мен осы видеоның 50 комментіне ответ беретін боламын. Ал мен видеоны көп сызбай бастаймын. Арзамас вышкаға ангелмен бірге келім, мына жақта деген фул машина болып тұрғын, мұнаның барлығын по-любому өлтіре алмаймыз, сол себептен осы жерде атып көрейік. 1, 2, 3, 1 течка берілген жоқ, ебайт, мотоцикл отыру керек десесіз кеттік. Ей, ангел түспаған ес бәлі. Короче, похуй аналардың арларында уже өліп қалған шығар, сол себептен мен арзамас вышкаға бара берейін, сол жақта күтіп алам деп айтпақ қойын, уже арттан соғып отыр ғой, ебайт. Уже ана бір проным тесті анадан құлағаным үшін екінші пром бердім мен оған, 1 течка бердім, 3 кәс, екінші течка бердім, соңында 3 течка бердім, соңында өліп қалдым. Арзамас вышкаға қайттан келдім, гевент болып отыр екен, соның ішіне кіреміз. Менде қазір қозғалу бар, сол себептен мен мына рафл деймін, соны өлтіріп тастаймыз, ары қарай тағы да адамдарды өлтіріп тастаймыз деймін да, атымен қозғалтпай қойды бәлі. Ең жаманы осындай ғой. Гевентті өліп қалдым, лид каринодан шығам, сосын сразу осы Карякино вышкаға келім, осының үстіне шығып аламыз. Қазір ешкім жоқ, жаңағында басталды, уже адамдар келіп жатыр екен, бір машина келді. Бір адам болса екен, бәлі, ана жақта 2 адам кәй, екеуі де жабылды ғой. Аналарға 1 течка бере алмай жатыр, міне баг болып жатыр, олар шығып кетіп жүгіру керек, маған жезінмаз, артымнан тоқтамай жатады, осылай өліп қалсын. Жаңа ғана кеспамжы аштым, ішінен W124 түсті. Қазір осы жақтан қанша рубльге шығарамын мен? Ақшам 220 мың ақ, 3500 рубльға шығардым. Бұның косы примерно 220 мың, сондай екен. Да деген басамыз, қолымда 436 мың. Квартира алу үшін 500 мың керек. Арзамас вышканың қасында квартирадан алам деп шештім, 500 мың рубль тұрады. Жаңа менің 436 мың еді. Қалай ақша жинадым десе, жаңа ғана мана ангел ютубер туғызым 240 мың рубль берді. Сразу очередь жасап тастайық, аптечкаға шейін. Содан кейін бұны біз семьяға ауысу керек. Home осы жерден любойды таусамызда установить вашу семья. Все. Бұл семьяның квартирасы. Квартираның қасына мотоциклді парковать етемін және де өзімнің гранд бегімді парковать етемін. Машиналардың үстіне тұрып атаңыздар. 2-3 кетті. Қашып кетті. Отыр машина. Отыр машина. Тез. Бәлі, бронжет алу керек, маған тез. Тез ал. Машинада болмайды ол, машинада. Бәлі, қашы. Мына жаққа қарай кетіп қалады. Артымыздан қуалып келатыр. Тез. Қамысқа. Тез. Келеді ғой. Сен бронжет алмайсың. Қашы. Леналар, не істеп жүр? Басқа жерге қашы. Мал уже 38-ка 40-та бітеді. Не істейміз? Мен бронжет айналған. Машинадан түс тез. Түс. Тез. Мен сен мұрға етірім. Ой, мана шешкен. Қот кеттік атаға жасаймыз. Атсамыз нұрсыздан. Тоқтама. Тоқтадым. Машинаның шетіне. Артта адамдар қатпа. Артқа қарап тұр, келікке қарап тұр, келікке. Кеттік, Нұрсұлтан, олардың арттарынан кеттік. Жүгір, мен сияқты. Ой, мен машинаға отырған ес. Мал осы негізі көмектеспеген маған. Өлтірдім бір адамды. Хорош. Мыналар түсті. Артына адамды атып тұр. Келеді мені. Хорош. Мынау бізді өтірік алып жүр. Қасымыздан өлтіріпті. Бля, мен өліп қалдым. Сен баяғыда өліп қалдың мені. Бір адам өлтірдім. Бля, аналар кетті, сука. Жаңа ғана ивенттің барлығын орындадым. Жаждасы көрсе 3, яғни қарандар қанша зат беріп отыр. Поршни,
барлығын беріп отыр. Еба! Мананың барлығын алғаннан кейін Black Bass ивенттегі наградалар по-любому қайтадан келеді ғой. Короче, бұның барлығын көрсетпей сендерге скорспен көрсете салам. Квартираның аренасын тойлап қойдым. Қазір менде Gold VIP. Бұрында 14 күнге беретін еді, қазір 21 күнге беретін болыпты. 21 күнге төлеп тастадым. Қазір менде ақша жоқ, сол үшін авторинкқа келе жатырмын. Біреулерді скамить етіп бір бәле қылып ақша тауып алу керек маған. Білмеймін, бір адамға келдім, ID 326 екен, қабылдай ма? Қабылдады машина. Өзіміздің Кеспамжадан түскен машина таңдаймыз, оның осы приорасын алаймыз. Анада қазір қанша ақша бар екен көреміз. 100 мың деп көрейік. 100 мың бар ма екен, онда жоқ екен. Қазір қаншада жазамыз? 50 мың бар ма? Хотя бы 50 мың бар ма? Жоқ екен. Қазір 10 мың рубль бар ма? Қазір көрейікші. 10 мың, 23 мың рубль бар ма екен? Жоқ екен. Қазір біз 10 мың рубльден көрейікші. 11 байт, 10 мың рубльден өзі жоқ. 1000 рубль деп жазып, короче, жібере салайық, обмен дейміз. Чатқа қазір біз премий деп жазып жібере салайық. Премий детіп қалады шығар мүмкін. Премий, қарандар. 1, 2, 3. Көрдіңдер ма? Скам жасау деген маған әшін сән ғой. Приорамды шығаруға келдім. Өзімнің приорамды шығарамыз 3000 рубльға. Мынау бак болып кетті ма, не істеп кеттім міне. Өзімнің приорам бұл. Госқа сілтетеміз, сілтетпейміз, комментке жазып кетіңіздер. Міне қазір бұда не бар екен? Спорт бар ма? Бұда жоқ екен. Еш прошивка, хотя бы стропоскоп жоқ екен. Гидравлик жоқ, ебіма жоқ. Мынада дым жоқ екен ма, короче, госқа сілтете салам. Короче, мен 24-ші левелмін, жоқ 23-24-ке азақ қалды, сол үшін мен осы преступная погоняға ойнайын деп жатырмын. Айдос деген бір машинаны, короче, ұстауым керек. Қазір менде лайфхак бар. Ана жақта бір жерде андай бір қысқа жол бар, соны қазір біз өзіміздің машинамызбен жауып қаламыз. Артымда келатыр, әлі келатыр, короче. Мен осы жүре беремін, меткамен жүре береміз. Қазір кішкене деңгейін біздің алдымыздан шығады, сол жақтан біз ананы күтіп аламыз. Оның 6 секунды береді әр чекпоинты. Оны қазір біз алдындағы чекпоинтын алдырмай, короче, күтіп тұрамыз. Мына жерде қадалып жатыр, мына артымнан жетіп алмаса болды. Мына жақта оңға бұрыламыз. Дәл осы жерде тұрады, қарандар. Осы жерге келесіңдер да, тоқтайсыңдар ғой, короче, артын бұрылып. Анау келі міне, картадан көрініп тұр міне, соғып жатыр, сонда да қайтпайсыңдар, короче. Кішкене күтесіңдер. Оның секундта біткен кезде сендер бірінші орын аласыңдар ғой. Примерно бір 15 секунд өтті, қазір оның азақ секундға қаншар. Міне, бірінші орын алдым, 10 000 рубльмен 1100 поршни берді. Енді қазір біз сразу ивентке кіреміз. Біздің уровеніміз, қарандар, 23-ші левел, мынаны аламыз, қарандар, 24-ші левел. Ал 25-ші левелді бізге стандартный кейс береді. Кейс бомжа аша саламы осы бумер 3, 36 түседі ғой. Бай, таңғалып қалған соң Азамат вокзалдан осыны шығарып аламыз. 4000 рубльға шығардым. Қазір бұның гос қанша екен селкар дейміз. Қарандар, 300 000 рубль, ал салонда 600 000 рубль тұрады екен. Жаңа 36 мен 300 000 рубльға госқа сілтеттім. Сразу міне учениеден 79 000, мен 25-ші левел болдым. 25-ші левелда маған стандартный кейс береді. Касса ашамыз бұны. Добычадан стандартный кейсті алып алдым. Осыны тактикасымызда подверить деген басамыз. Жасыл түсті, соңында көк. Қарандар, BMW E70 бұл қанша еді? BMW E70 екен, бір гос примерно бір 1,5 миллион шығар. Бай, тағы да стандартный кейс беріп тұр екен. Қазір добычадан алып аламыз, забрать етеміз. Сосын кейстарға кіреміз да, қарандар. Дәл осы жерден біз осында бір тактикама бір бәлен істейміз да, былай істеп жүреміз да, тоқтамай открыть дегенді басамыз, подтвердить, қарандар, нет соты жасыл, ебать, блэккоин түсті мане, еще 600 блэккоин қазір блэкбас сатып аламын мен. Өмірімде деген 100 рет блэкбас алдым, бірақ ол ақшалай. Қарандар, тегін алғанға жетпейді екен, 790 блэккоин минус, бірақ блэкбас қот тегін алдым, ебать. Осы мен Black Bass сатып алдым және де стандартный кейс аштым деген видео аяқталды. Видеоны яғни лайк басып кетеміз және де коммент жазуды ұмытпаңдар. Және де достарына таратуды ұмытпаңдар. Осы мен барлығы біткен жоқ. Келесі кездескенше сау болыңдар.